Қарағандылықтар бір мезетте қоғамдық көлікті тізгіндеп, смартфонға телміре білетін жүргізушіні камераға түсіріп алды. Оның отырысы да біртүрлі екен, бейне лезде әлеуметтік желілерге тарап кетті. Өкінішке қарай, мұндай көрініс бірінші рет емес, күнде қайталанатын көрінеді. Халықтың шағымы соған дәлел. Оқиғаға қатысты пікір білдірген үшінші автопарк директоры Артур Григорянның айтуынша, жүргізушінің әрекеті ерсі әрі тәртіпке де сай емес. Енді ол әкімшілік жауапкершілікке тартылады, тіпті ішкі жазадан да құтыла алмауы мүмкін.